Сағынғали Сейітов. Ешқашанда қайталанбас 41. Сездіңдер ме, сергектердің ұрпағы, дүние бүгін елең қағып тұр тағы. Көкжиектен сығалайды бір үрей, таптаймын деп ойпаң менен қырқаны. Есер соқтар еліреді есіре, глобусқа төніседі тесіле, жасасады жаңа жорық жоспарын, 41-ді түсіреді есіне. Мәлім бізге, неден олар дәмелі, аз болып па фашизмнің әлегі, оңай ғана опырамыз демекен, өңкей батыр отандастар әлемін. Аспан көкті бір қара бұлт торлайды, ракеталар қанаттарын қомдайды. Тарих куә, 41-ге құштарлар қабырғасын қаусатады, оңбайды. Жоқ, ешқашан қайталанбас 41, қарай алман бұған көзді жұмып құр. Қайталанбас 22 июньнің, заман басқа, заңын зерде ұғып тұр. Ерлік елі үрпиісіп үрікпес, ынтымақтан күш қайратын ірікпес. Ей, мырзалар, аптықпаңдар аңталап, ең алдымен есте болсын 45.